Фастфуд пен самса сатып, карантин талаптарына бағынбайтындар әлі де тыйылмай тұр. Тауарды тапсырыс берген жерге жеткізумен ғана шектелмеген қызметкерлердің қолдарында қолғап түгілі, беттерінде маска жоқ. Мұнымен қатар көлік жөнде орындарының да жұмысы қызу. Ал кафелер есігін жауып алып кәсібін дөңгелетуде. Осы және өзге де олқылықтарға кезекті рейд барысында куә болдық. Талаптарды ескермегендердің салдарынан вирус қалай көбеймесін, енді заң бұзушыларға қандай шара қолданылмақ, олар айыппұл арқалай ма, қымбат тайырғыз айтып береді. Мобильді топтың кезекті тексерісінде ең алдымен Мерей базарына келді. Кіреберісте бетперде де қызуда тексерілмеді. Ол бір, бұл аз десеңіз, тез әзірленетін тағам сататын дүңгіршектер бір-бірімен жарыса сауда жасауда. Ал талапқа сай оларға жеткізу қызметмен ғана жұмыс істеуге рұқсат. Бұған қоса қызметкерлерде бетперде де қолғап та жоқ. Бізді көріп дереу қажет заттарын іздей бастады. Енді ғана киіп отырсыз ғой сіз. Не шығып қойдың жоқ, қасыда жоқ. А? Қасыда жоқ тұрғанда ешедім қазір. Жоқ, жаңа тамақтарды печатка салып бердіңіз ғой. Тамақ салып бердім, қазір самса салғанда қолымда пакет. Тағам саудасымен қатар мұнда көлік жөнде орталықтарының да жұмысы қызу. Бір-біріне жандар ашыды ма, базар ішін айналып тексеріс жүргізіп жатқанын ескертті. Сәйкесінше, иелері есіктерін тарс жауып үлгерді. Дегенмен базар әкімшісіне тиісті хаттама толтырылды. Выдаются также людям. Люди одевают, но уже когда проходя и заходя в магазин. Ал біздің шара әрі қарай жалғасты. Келесі нысан Дина базары. Мұнда да дәл сондай жағдай. Еш бақылау жоқ. Есесіне сауда қызған. Дүңгіршегі бар, көлік жөнде орталығы бар. Бірақ біз одан зорын көрдік. Мұнда тұтастай бір дәмханада кісі қарасы қалың. Аспай саспай тамақтанып отыр. Ал жауаптылар не деп ақталарын білмеді. Сіздерде қоғамды тамақтану орындары қазір жабық қой. Я жап, жап. Енді клиенттер отырғы тамақ ішіп болмайды ма? Жоқ, клиенттер бастырып кіріп кетті жалпы. Біз сабой беріп отырмыз. Қазір 5-6 адам кіріп кетті, қоймай. 5-6 адам емес, 5-6 столик отыр ғой. Иә, сол бастырып кіріп кетті. Қалай кіріп кетті мына жерде сіздің территорияңыз? Сіздер жалпы қана қазір доставка жасай аласыз, максимум болды. Заң бұзған азаматтар мен жеке кәсіп иелеріне әкімшілік хаттама толтырылды. Енді олар бір апта ішінде айыппұл төлеуге міндетті. Кемшіліктер анықталды. Бұл кемшіліктерге Қазақстан Республикасы әкімшілік бұзушылық туралы кодексіне 425-ші бабының 1-ші тармағына сәйкес, яғни карантин режим талаптарын сақталмау бабы бойынша әкімшілік іс қозғалуда. Сонымен қатар әкімшілік бұзушылықтардың қатарында жеке тұлғалар да азаймай отыр. Айта кетейік, заң бұзған екі базар әкімшілігі де белгілі санатқа сай 600 мыңнан жоғары көлемде айыппұл төлейді. Ал жалпы 1 шілдеден бастап облыс бойынша талапты пысқырмағандарға 30 миллионнан астам айыппұл салынған. Қымбат Дайырғызы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.